Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Тікелей эфирде Балатайым бағдарламасы, өздеріңіз асыға күтіп отырған бағдарламалардың бірі деп айтуға болады. Бүгінгі тақырыбымыз бала қауіпсіздігі жөнінде болмақ. Ой қосам десеңіздер, біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымызды естеріңізге сала өтейік. 95-55-77, 95-55-88. Астана қаласының коды 717-2. Ал біз бүгінгі студия қонақтарымен танысайық. Бірінші, біздің Есен Байыров ағамыз, Астана қаласындағы департамент, Есіл ауданы басқармасының басшысы. Екінші, Гүлден Жұмабай, екі баланың анасы, белгілі әнші. Және Жанар Смайлова, психолог. Қош келдіңіздер. Тақырып түсінікті шығар. Бірінші, Гүлденге сауал қойғым келіп отыр, ата-ана ретінде. Барлығымыз негіз ата-анамыз ғой енді. Неше балаңыз бар? Екі балаңыз бар. Үлкені нешеде? Төртте. Төртте, иә? Кішісі? Екіге келеміз. Екіде болса енді жүретін шығар. Енді төрттегі бала үнемі жаныңыздан қалмайтын болу керек. Жалпы жолда жүргенде, дүкенге барған кезде балаңызды жаныңыздан тастамай жүресіз бе? Жоқ, кей кезде бола ма? Қалдырып кетіп, алдап кету деген секілді. Жоқ, олай болмайды. Енді баланың қауіпсіздігі ол ата-ананың ең бірінші борышы ғой. Иә. Сондықтан оларды көзден таса қылсаңыз, онсыз да ол қарап тұрған күннің өзінде алаңдайды. Бір нәрсені ойлап тұрады. Иә, ойлап тұрады, жүгіріп кетеді. Тіпті жаңағы бағдаршамнан өтіп бара жатып қолынан ұстап тұрғанның өзінде жібер жібер мен өзім жүремін дейтін кез болады. Ондай кезде қауіптілік болады, иә. Сондықтан жіберуге болмайды. Ол бала деген қасқағым сәтте бәрін білдіріп, бәрін жасап. Өзін таса қылмайсыз, иә? Бала бақшаға барады ма? Барады, барады, кеуде барады. Өзіңіз апарып, өзіңіз әкелесіз бе? Иә, енді таңғы уақытта менің жұмысым ертерек, сондықтан әкесі апарады, а кешке жақын өзім алып жүрмін. Бала бақшада қазіргі тәртіп қалай? Бұрындары шында әжесіне, атасына, туыстарына, ағасына бере беретін. Күліп қараса болды, ағасы екен, туған туыс екен деп. Ал дәл қазір сол қазіргі тәртіп қандай? Дәл солай ма, жоқ әлде? Енді қазір мүлдем қатаң ба? Өзгеше ғой, бірақ жалпы қазіргі маған қанағаттандырады жалпы. Несімен қанағаттандырады? Әжесі, атасы барса бере ма, бермей ма балам? Енді әжесі мен атасы әзірге алыста ғой ол кісілер. Ал егер ол кісілер бізбен тұрған кезде, ол тіпті жақсы ғой. Ата-анаға үлкен кісілерге беру, ол кісілердің тәрбиесін алу, ол білетін не әрине. Ол өзде ата-анасы, жаңағы апасы мен атасының баласы, үлкен бала. Сол жақта өсті 2 жасқа дейін. Енді жұмыс барысымен осы жаққа алдық енді, бірақ дегенмен бәрібір де ата-ананың үлкен кісінің қолында өскен ата әженің қолында өскен кісілер ол басқа бала болып шығады бәрібір де. Бірақ қазіргі барып жүрген балабақшасы екеуінің де қанағаттандырады, себебі біріншіден қазақи, жалпы тәрбиені жақсы береді. Менің естуімше қазір балабақшада тек қана баланы ата анасына ғана береді, олардың жеке куәлігін куәландырып екеуі ғана алу керек, басқа ешкімге рұқсат жоқ. Рұқсат жоқ, солай ғой, иә? Солай, солай. Дәл қазіргі уақытта мен де соны сұрап отырмын. Ал мектепте қалай? Сіз де ата-анасыз ғой? Мен де ата-анамын, өйткені 18-де. Сондықтан арнайы қолхат алады, кімдер алып кетуі мүмкін деген адамдардың тізімін жазып береміз. Бұл нешінші сыныптарда? Бастауыш сыныптарда ма? Бастауыш 2-ші сынып. Мен басқа сыныптар туралы айта алмаймын, енді үлкен ұлым жоқ. Иә. Кімдерге кепілдік береді? Ата-анасына? Ата-анасына, көбіне туған туыстарына. Енді барлығына емес қой, енді ата-ана біледі ғой кімнің алып кетуі мүмкін екенін. Олардың жеке куәлігін өткізе ма сонда? Солардың толықтай ақпарат береді солар туралы. Кейбіреулер жүргізушілер алып кетеді, сол себептен алдын ала беріп қояды, кімнің алып кетуі мүмкін деген. Өте жақсы. Аға, енді мынау мектепте және балабақшада үлкен қауіпсіздік деген бар, оны өзіңіз білесіз маман ретінде. Осы қаншалықты жиі жаттығы өткізіліп тұрады, қаншалықты тексеріп тұрасыз, тексерістен өтіп тұрады мектеп, балабақша? Енді айтып кету керек, Астана қаласы бойынша төтенше жағдай департаментінде бірінші жартыжылдықта мектептің мекемелерімен және де балабақшаларын жауапты адамдармен сабақтар өткізіледі. Ол тегін сабақ. Оған жаңағы жылдың басында жоспар жасалынады, жол жоспарда соған кіргізіліп, сол адамдарды қандай төтенше жағдайларда, қандай өрт болған жағдайларда қандай міндетін атқарады, ол кісілер сол жерден сертификаттарын алып шығады да, содан кейінгі ол кісілер сабақты мектепте де өткізеді. Біз мысалы әрбір мектепте балалардың шығу есіктерін көрсетеміз, оған сабақ өткіземіз, және де оқу жаттығу сабақтары дейді, ол енді жоспар бойынша өткізіледі бізде. Және де балабақшаларда
балаларға айтады ғой, баланы жас кезден дейді. Сол сияқты біз әр бала бақшаға барып, балалармен сабақ өткіземіз және ойындар ұйымдастырамыз. Өрт қауіпсіздігі деген. Және де өрт болған жағдайда қандай іс-әрекеттер істеу керек. Сондай, жаңа айтып кету керек, Астана қаласы бойынша тегін сабақ өткізетінде, бірінші жарты жылдықта өткіздік ол. Біздің жоспар бойынша сонда мектептің мекемелеріне 816 адамды қамтыдық. Бала бақшадан 523 адам оқытылды. Қазір осы 2018 жылы. Бала бақша, және де алдағы уақытта жоспарлап отырық. Жоспарымызда бұл ай сайын, даже күн сайын де айтуға, апта сайын да өткізіліп отырады. Сондай сабақтар жақсы. Қазіргі сол бізде өткізетін сондай мектепте, бала бақшада көп шаралар өткізіліп жатыр. Әсіресе жаз мезгілінде балалар терезеден секіріп кету деген дүниелер жиі болады. Да, ондай болады. Оның алдын алу үшін енді бірінші міндет үйдегі ата-аналар ғой. Үйде балаларын мысалы айтатам, терезені ашық қалдырмау керек, балаларды жалғыз қалдырмауға тырысу керек үйде. Және де терезенің алдына қандай да бір нәрселер қоюға, сол балаға ықпал болады. Шығып жаңағы терезені ашып, жаңағы далада ойнап жүрген балаларға қызығады ғой балалар. Соны қызығып ашқысы келеді, көргісі келеді. Жаңағы не тұр, маскетті сеткалар тұрады. Сол ол оңай нетеді. Баланың жаңағы салмағымен ашылып кетеді. Сондай себептер болып жатады балалардың. Жаңағы ата-ана дейді, көз қағымда дейді ғой. Бір нәрсеге мысалы тамақ істеп жатады да, айналып кеткенде бала сол уақытта орындықтан шығып жаңағы неге терезеден қараймын дейді. Балалардың соны қадағаласа деймін. Ата-аналардың міндеті үйдегі балаларды жалғыз қалдырмауға, және де терезені ашық қалдырмауға. Оған және де жаңағы бізде қазір 21-ші ғасыр деді, бәрі не қойып жатты, пластик не қояды, терезе қояды. Олардың ашылуы тез. Сол алдағы уақытта қарастырса, бұрынғы үкімет уақытында қорышқа жасаған. Кішкентай. Балалар оған жете алмайды, шыға алмайды. Сондай істесе деген ой біз әрбір жерде мекемелерге де, және де осы іс-әрекеттер жаңағы өткізген кезде біз әрбір ата-аналарға да соны түсіндіріп айтамыз жаңағы өткізген іс-шаралардың арасында. Оны да айтып кету керек. Және де мысалы балаларын ата-анасы үйде қалдырған уақытта анан замоқтарын тексеріп, соны жауап кетсе деп ескертеді. Ал енді бұл терезеден секіріп кету мәселесі бір бөлек, баланың үйдегі өрт қауіпсіздігін қалай сақтауға болады? Мәселен, біз көбінесе мынау телефонымызды қуаттау үшін оны тоққа қосып қоямыз, оны қарамаймыз, бала тие ма, тимей ма. Соны асығып жаңағы телефонды аласыз да қалдырып кетесіз. Иә, ар жағын қалдырып кетеміз. Қаншалықты қауіпті бұл? Енді ол әрбір нәрсе тоққа айтады ғой, әрбір нені тоқта қалдыруға болмайды дейді. Жаңағы тағы да үйдің ішінде мысалы балалар мен ата-аналардың, үлкен ересек адамдардың іс-әрекеттері дейді ғой. Жаңағы жұмысқа асыққан уақытта бір мезгіл мен үйдің кілтін алдым ба деген сияқты болады ғой. Сондай алыс екен адамдар. Мысалы мен үйден шығып бара жатқанда мен электр қуаттарын сөндірдім ба? Және де газбен қолданатын адамдар газын сөндірді ма? Және де өтек болады. Өтекпен өтек дегенде соны сөндірдім ба? Соны міндетті түрде үйден шығарын алдында сол электр құжаттарын тексерсе, сөндірілді ма? Жаңағы енді сол бір қадағалау, бақылаудың шамасында может адамның өмірін алып болады дейді ғой. Және де үйдегі енді алған нәрселері, мысалы өрт болған жағдайларда жаңағы әжептәуір шығын келіп жатады. Енді оны жылап орнына келтіре алмайсыз ғой. Бұл әрбір адамның жаңағы өрт қауіпсіздігін сақтамағаны. Әрбір үйде, әрбір өзінің мүлкін, әрбір адам сақтай білу керек. Соны ескере мен үйден шығардың алдында, және де анау жаңа суық уақыттарда үйлерде болады анау не қояды, жылытқыш заттар. Қыстың күні әсіресе. Жылытқыш заттарды үйге жылытырсын деп қойып кететін уақыттар болады. Соларды қадағалау керек негізі. Жылытқышты қойып кеткен өзіне де ол үйде болады, кілем үстіне қояды. Және де бір нәрсенің үстіне қойғанда үстіне киімдерін жайып кетеді. Ол өте сақ болу керек, соларды жібермеу керек жаңағыдай. Үстіне киім жаятындар болады кейбіреуде. Мысалы от жағатын үйлер болады жеке тұрғындарда. От жаққан кезде әрбір сұйық заттарды қолданады.
тез жансын екен деп. Сондай уақытта соларды қолдануға болмайды негізі. Негізгі қағазбен, ағашпен жағып көмірді сөйтіп. Газ қолданған адамдарға бір ескертетін. Улы газ дейді. Ол ашық қалған уақытта адам жанағы уланады. Мынау демалатын органдардың бәрі зақымданып, адамдар көп зардап шегіп жатады. Сол мәселелерді тоже қарастырса дейді. Жанағы жақсы. Жеке тұрғындарда көп нәрсе болып жатады сондай жағдайлар. Жақсы. Жанар ханым, жаңа өзіңіз бір айтып кеттіңіз, балам 2-ші сыныпта оқиды, өзім барып алып келемін деп. Енді бұл жас балашар бастауыш сыныптар деп айтуға болады, иә? Бала неше жасқа дейін, мәселен, мектептен ата-ана алып кету керек? Кейде байқаймыз, кеш уақытта қайтқанда қоғамдық көлікте жасыратын ештеңе жоқ. Кіп-кішкентай балалар тұрады. Бастауыш сыныптардың балалары өздері сыныптарын арқалап жаңағы тұрады. Ата-анасы жоқ, жанында өзімен өзі. Ата-ананың өзінің жауапкершілігіне жатады. Арнайы жас жоқ, мына жасқа дейін сіз міндетті түрде алып келіп жүріңіз, немесе алып кетіңіз деген сияқты. Кейде балалар, кешіріңіз сөзіңізді бөлейін, кейде балалар намыстануы мүмкін, ата-анасы келіп тұрған, мен ер жігітпін ғой, өзім барамын деп. Болады ма кезде? Енді бастауыш сыныптан кейін, бастауыш сыныптың өзі қазіргі заманда 3-ші, 4-ші сыныпта уже ересек бала ғой, 10 жасқа келіп қалған бала, ол әрине ұялады. Бұл жерде енді екінші ата-ананың өзінің қорқынышы ғой. Баланың қорқынышы емес, бұл жерде ата-ананың өзінің қорқынышы, иә. Шын мәнінде келетін болсақ, бұл жерде ата-ананың өзінің ғана қорқынышы ғана бірінші орынға тұрады да, бала намысы бәрі ол жолда қалатын дүние. Ал бала жағынан қандай дүние болады деп ойласа, психологиялық тұрғыда, біріншіден бала өзінің жеке өзі шешім қабылдаудан кішкене бас тартатын болады. Өйткені ата-анам бар ғой. Ата-анам мені алып кетеді, ата-анам мені алып келеді, ата-анам мен үшін шешеді. Әсіресе ер азамат болатын болса, ол екесі ертеңгі өмірге былай айтқанда дән тастап жатырмыз деген сөз. Жауапкершіліктен қашудан. Сондықтан аздап сену керек, бірақ тексеру керек. Бірінші баста. Жібердіңіз ба, артынан кішкене көріңіз, қалай бала бара жатыр. Қаншалықты ол жолдан өтер кезде оңға солға қарап жатыр ма. Дұрыс, енді елгезек балалар болады ғой көбіне. Тез-тез әйтеуір жету керек деген қорқынышы бірінші кететін. Ол қорқынышты бірінші беретін ата-ана ғой. Сен бұлай өтіп барғанда бірінші бұлай істе деп шатастырамыз. Шын мәнінде балаға айтса, мен саған сенемін. Сен өте аласың, сен бара аласың. Және егер саған бірдеңе болып қалған жағдайда, мен өзінің сезімдерімен, мен қобалжимын, жылаймын, қорқамын деген сияқты. Сол арқылы бала өзіне жауапкершілікті алуды үйренеді. Менің ата-анам мені уайымдайды қазір. Сол үшін мен кішкене болса да жан-жағыма қарап жүрейін, асықпай жүрейін, жүгірмейін деген сияқты. Өйткені жай сөзбен жүгірме деген сөздерді айту ол ана болмайды дейміз ғой, көбіне болмайды дейміз де, бұның астарын айтпаймыз. Сол себепті неше түрлі дүние болып жатады. Жақсы, жол ережесі туралы айтып жатсыз ғой, бала өзі өтуіне сенімді болу керек дегендей. Жол қауіпсіздігіне байланысты арнайы біз бейне материал дайындаған едік, соны көріп алайық, одан кейін бағдарламамызды қайта жалғайтын боламыз. Қазіргі уақытта жолда жүру үлкен жауапкершілікті талап еткендіктен, ата-аналар балалардың қауіпсіздігін сақтауды ең бірінші жолға қояды. Осыған орай, оқу жылы басталысымен мектептерде жол қауіпсіздігін сақтап, балалармен болатын жол апаттарының алдын алу үшін көптеген шаралар жүргізіледі. Бұл балаларды жол бойында қауіпсіз болу дағдыларына үйретеді. Елімізде автокөліктер саны өскен сайын жол апаттары да арта түсуде. Осы орайда бүгінде көшеде бала жетектеген ата-аналарды көптеп кездестіреміз. Сол себепті балаларды жолда қараусыз қалдырмау, жолда жүру ережесін сақтауда, балаларға үлгі көрсету барлық ата-ананың да парызы. Егеменді еліміздің болашағы балалар, бала қауіпсіздігі басты назарда болу керек. Құрметті көрермен, бүгінгі тақырыбымыз бала қауіпсіздігі жөнінде. Хабарласам десеңіздер, 95-55-77, 95-55-88 нөміріне хабарласыңыздар. Астана қаласының коды 717-2. Ал біз бағдарламамызды жалғастырайық. Міне, есін жасырайық, өзімізде ата-анамыз ғой, көбінесе қысқа жол, төте жол осы деп, кейде мынау жол өтетін жолдан өтпей, жолды қиып кететін кездеріміз болады. Сіздерде де бола ма сондай жағдай? Енді болмайды деп 100% айта алмаймыз. Болады, иә? Әрине болады. Аға, енді өте қауіпті болды деген. Бұл енді балалар жаңа өздеріңіз көріп жатсыздар ғой, балалар жаңа 3 бала жүгіріп өтті. Ол балаларды үйретпегендігінен бір жағынан. Кім үйрету керек? Әрбір мектепте, мысалы, ата-аналары үйде жүргенде, бірге алып жүргенде, балаларды, мысалы, жаңағы жолақтардан өтуге, және де
неден там светофордан қалай өту керек, соның бәрін үйрету сабақтар үйден басталады бірінші. Және де балабақшадан. Балабақшаларда көп осымыз оқу сабақтарын өткізген өзінде де жол полициясы келіп сондай сабақтар өткізіп жатады. Балаларды жас кезінен дейді ғой, жас кезінен не қоясыз сол болады өскенде. Ол ойланады бірінші, мына жерден өтсем не болады, қандай жағдай болады. Жаңағы айтып отыр ғой жаңағы психология, қорқыныш сезім. Балаға үйрету керек. Мысалы, сен мына жерден өтіп кетсеңіз, ертең күнгі жағдай не болады? Сонда ойға келтіру керек та баланы. Жалпы енді ол, иә, балаға ол ережені түсіндіру бір бөлек, айыппұл салына ма оған? Ал енді бұл айтып кету керек, әкімшілік құқық бұзу кодексінің 127-ші бабында. Мысалы, баланы жаңағы қандай да бір жағдайда әкешесі қалдырып кеткен жағдайларда, жаңағы жағдай болып жатқанда 127-ші бабының бірінші рет 7 айлық есеп көрсеткішінде айыппұл салынады. Одан кейінгі 1 жылдан кейін 1 жылдың ішінде қайталанатындай болса сол жағдай, онда 25 айлық есеп көрсеткіші айыппұл немесе 15 тәулікке жабылады ата-ана. Сондай жаңағы әкімшілік баласын қалдырып кетсе, жол ережесін бұзса, жаңағы сондай нетке қарасты. Ата-аналар біліп жүру керек. 127-ші бабында қарастырылған бұл. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрелік. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз. Саламатсыз, тыңдап отырмыз. Бүгінгі хабарларыңыздағы талқыланып жатқан тақырыпты мен өзекті деп айтар едім. Иә, рахмет. Себебі мен жас ата-анамын. Менің балаларым әлі жас, есіктің алдына ойнатуға шығарғанымда ойын алаңдарындағы балаларға арналған әткеншектер, турниктер дұрыс емес деп айтар едім. Бала түгілі ол баланың үстіне құлап кете ме деп қорқыныш сезіммен отырамыз. Баланың әр басқан қадамына қадағалап отырамыз десек болады. Осыған осы сұрақтарға кім жауапты? Маған соны жауап берсеңіздер. Осы сұрақ бойынша клеткаға да бірнеше рет хабарластық, айттық. Олар не жауап берді? Жауапты біз емес. Олар жақсы көреміз деп қана жауап береді. Жылы жауап қояды. Аха, жақсы. Түсінікті. Терапияға тұрған кемей болып жатыр бұл жерде. Қаншалықты баланы далаға шығарып отырса да бірдеңе түсіп кете ме деп қорқыныш. Бұл жерде иә, баланың қорқынышы жоқ қой мүлдем. Сондықтан балаға екі есе психологиялық тұрғыда қорқынышты еселеп береді ата-ананың өзі сенбегендіктен. Өйткені өз өзіне сенбейді. Қорқыныш қатты басады. Дегенмен де біреу жауапты шығар. Өйткені қазір де бұны айтып кету керек. Жаңағы орнатқан жаңағы бар ғой фирмалар, кескалар алып. Бұл негізгі міндет кесканың несі ғой, қарайды. Тазалығына қарайды, және де әр подъездің тазалығын қарайды, және де қандай да бір нәрсе орнатылған жадынам орнатса да үйдің жанында, және де қандай да бір жол жасаса да оны сол үйдің там тұрғындарына айтып ескертіп, соны қарайтын сол кісілер. Негізгі міндет сол кісілер жасады. Әрі қарай есе бір жағдайлар болса, төтенше жағдай, және де бір құлаған жағдайлар болса, оны әрбір құқықтық заңның алдында жауап береді. Сол кескалар жауап береді. Жауапты негізі. Бірінші міндет сол кісілерде ғой. Жақсы. Жанар ханым, сіз мынау балаларға қорқыныш туралы көп нәрсе айтып отырсыз да, ал бірақ бәрі дегенмен де қазір көптеген жағдайлар бар ғой. Естіп жүрміз, жаңалықтардан естиміз, көреміз. Түрлі жағдайларда кейде кездесіп те қалады шынында. Әрине, өмірде бар оқиғалар ғой. Иә, ата-ана бұл жағдай не істейді? Енді балама қауіп жаңағы қорқынышты дән сеуіп жатырмын деп қоя қою керек па? Жоқ, қазіргі заманда қорқыныш деп айтамыз ғой, былай гипертрофияда балаларға қаншалықты 100%-дан 2 есе былай сақтап қалудың жолдарын іздеу да қазіргі ата-аналардың көбіне. Ол енді өзінің қорқынышы ғой, біріншіден ол баланың қорқынышы емес, иә. Ал енді болып жатқан оқиғаларға байланысты баламен әңгімелесу. Үйде егер естіған әңгімені түсінетін бала болатын болса. Әрине, 2 жасқа дейінгі баланың мен айта алмаймын, сен қазір бірдеңе түсіндіріп, мен айтқаннан кейін ол жасай қалады деп. Әрине, ол жерге қауіпсіздік шараларын жан жағындағы орындау керек. Ол бірдеңе түсіп кетпеу үшін, бір жаңағы сүрініп құламау үшін деген сияқты. Ол жағынан айтып отырған жоқпын. Мәселе бұл жердегі жаңа ата-ананың психологиясын айтып отырғаным ғой. Қаншалықты біз қатты қорқамыз. Психологиялық тұрғыдан келсек, тағы бір сауалым бар. Мәселен, балабақшада қазір балаларға былай түсіндіреді екен: сен ата-анаң, сіз еш жаққа шықпа, мүлдем үйден шықпа, дүкенге кетіп қалма, жүгіріп кетпе деп, болмаса біреу ұрлап кетеді деп. Ол баланың психологиясына қаншалықты әсер етеді? Дұрыс па осы?
енді болмайды жасама деген сөздің астарын айту керек деп айтам. Өйткені, әрине оны айтамыз. Мұғалім ретінде, балабақша болсын, барлығын айтатын құқығы бар, ата-ана ретінде де. Бірақ балаға оны толықтай түсіндірмей, неге болмайды? Болған жағдайда не болуы мүмкін? Мен ата-ана ретінде, анаң ретінде не сезінуі мүмкін? Әкең не сезінуі мүмкін деген сияқты. Сені біреу ұрлап кетсе, ол адам не істеуі мүмкін? Ашық кішкене. Ал біз көбіне айтамыз ғой, жүгірме, барма, шықпа, отыр деген сияқты, иә, көбіне артық қимыл жасама, өйткені болмайды. Болмайды сөзімен қатып қаламыз да, артын ашпаймыз. Содан кейін баланың қызығушылығын егесе арттырамыз ғой. Болмайды екен. Мен көрейін де енді. Болса не болады екен деп. Болса не болады екен, енді көрейін де, байқап көрейін деген сияқты. Сол себептерден бұл жерде ата-ананың ең басты маңызды түрі, маңызды жағы деп айтайын. Ашық әңгімелесу, түсіндіре білу. Артынан өзі не сезінуі мүмкін, бала не сезінуі мүмкін, және қандай жағдай болуы мүмкін. Осы жерде бір қосатын бар. Қазіргі балалар өзінің жаңағы айту сөзін біз әңгімелеспегеннен кейін, ата-ананың қазіргі кездегі жаңағы уақыты жоқ, деп апарамызды тапсырамыз, кеш қалып кетеміз. Содан кейін бір-екі сағатта қолына телефон беріп қойып, әйтеуір тамағын беріп жатқызамыз. Осақ қой енді жұмысымыз қазіргі. Бірақ бұл дұрыс емес қой, жаңағы ат баяғыда бізді тәрбиелеген әжеміз жоқ, дұрыс емес екен біліп тұрып. Бірақ осы жерде егер сондай құдай сақтасын, қауіпті жағдай төнген уақытта, жоғалып қалған уақытта, ана бала өзінің жаңағы айта алмайды қазіргі балалар. Өйткені біз не болғанын айта алмайды. Ая, өйткені сөзбен жеткізе алмайды. Оның қай жерде тұратынын көп жағдайда білмейді. Кім ата-анасының жаңа фамилиясын мүмкін толық білмеуі мүмкін де. Сол сияқты бізде жаңа дұрыс айтады психолог, сөйлесу көп дүниені ашады. Баланы ашу үшін көп сөйлесу керек, баяғы әжеміз сияқты тіпті батырлар сөйлесесіз бе? Иә, мен сөйлесем. Қайда тұратынын айтып, мекенжайын айтып. Мекенжайын білмесе, жалпы иә, фамилиямыз, атымызды біледі. Балам жеке үйге тастап кеткенде бұл дүниенің бәрі керек қой, кейде телефонға қоңырау шалады. Болады, қазір әлеуметтік желілерде өте көп жүр, балаларды қорқытатын кез болады екен. Балалар телефон қазір шыны керек ата-ана емес, балалар телефон тәрбиелеп жатыр. Балаңыз жиі телефонмен шұғылданады ма негізі? Мен өтірік айтпаймын, ал басында жаңағыдай, қазір үлкен ұлға қарағанда кішісі екі жаңағы толмайды деген бала кешке жақын маған келе жатқанда айтады, бей дейді, нені, алло-алло, көйем дейді, ол көрем дейді, бірақ үйге барғасын бересің. Бала бақшадан келе жатырсың? Иә, келе жатқанда жаңағыдай сұрап келе жатады, бермесең кішкене жылап, өзінің мінезін көрсетеді. Енді оған екі әлі жасқа толмаған кішірек, одан түсініп тұрған жоқ, дегенмен беремін. Өтірік айтпаймын, беремін, бірақ уақыты болады оның. Басында жаңағыдай үлкен ұлға да 5 минут көресің деп берсек, ол бала бірінші күні 15 минуттан кейін әкеледі, или жарты сағат, тіпті тығылып қалып, жоқ болып кететін уақыттар болады, іздеп жүріп. Сондай кейін, бірақ 5 минуттан кейін өзі соған келді, әкеп береді, мама болды мойнап. Өзі кәдімгідей келеді екен да уақыт, ал бірақ біз толыққанды бүйтіп алып ала алмаймыз оны. Қазіргі қажеттілік, сондай заман ол. Бірақ біз біліп тұрмыз, оның дұрыс емес екенін, бірақ оның жақсы жағы да бар. Сіз демалып қаласыз, иә, бала телефонмен ойнап отырған. Енді ол қазіргі замандағы ата-ананың бір тыныштандыратын заманы сол болып тұр ғой. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрелік. Қайырлы күн. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз. Саламатсыз. Бүгін мына хабарды көріп отырып, мамаңа мынандай сұрағым бар еді. Қойыңыз. Менің балаларым әлі кішкентай. Иә. Бірақ енді аз айтсам, қазіргі біздің тұрып жатқан үйіміз балконы шыныланбаған. Кішкене қорқыныш бар, өте әлсіз, төменгі қабатта тұрсақ та балаларым жетіспесіп келе жатыр. Осы жағдайды алаңдаймын, оны кім бақылайды деп. Жақсы. Балкон ашық қалды ма? Иә, ашық қалған. Иә, терезе жоқ, ашық балкон. Қорқамын, алаңдаймын дейді. Балалар шығып кетуі мүмкін балконнан. Осы жағдайда кім жауап береді, кім қадағалайды? Есе биік ғимарат болса, бізде жаңағы воздушный зона дейді, жаңағы ашық болу керек. Адамдар мысалы не болғанда, там өрт болған жағдайда не болады, көк түтін болады. Адамдар көбісі несі тұншығып жатады. Сол уақытта жаңағы астыңғы қабаттарға шыға алмайтын уақыттарда болса, жаңағы неден баспалдақ арқылы шығу керек. Және де жаңағы балкондар ашық істелетіні. Сол себептен адам, мысалы, шыға алмай қалған уақытта сол балконға шығып дыбыс береді, ележі дабыс қағады. Мысалы, ол кісі сол жерде тұр, қалып қойды. Сол уақытта өрт қызметкерлері келіп, жедел уақытта шығаруға оңай болады. Сол себептен бұл үйді салған кезде
үлкен ғимараттарға қарастырылады негізгі. Сонда баспалдақтар бар, оны жауаптасайтын болса, ертең олардың дұрыс болмайды. Өйткені кісілер қалып қойы мүмкін өрті болған уақытта. Оны қарау керек, қандай неде, мысалы, он қабаттан жоғары болатын болса, соларға сондай баспалдақтар қарастырылады негізгі. Ол жағдайды қарау керек. Мен төменде оны бірінші қабаттан бастап, үстіңгі жоғарғы биік қабаттарды қарастырады ол. Ол ашықтыру керек. Да, проектте бәрінде қарастырылады ол. Оның бәрінде... Бірінші салғанда үйді қарастырылады. Ол адамдар әртүрлі болады ғой. Өрт деген айтып келмейді. Өрт деген айтып отыр, тілсіз жау дейді. Ол әрбір жағдайда, әрбір оқиғада болуы мүмкін. Оны айтып кету керек ескер, жаңа балалар туралы айтып жатыр ғой. Балалар үйде сіріңкемен ойнайтын уақыттар болады. Сондай жағдайлар болып жатты. Сол кезде баланы шығып кету жаңа, дабыл қағу деген. Сол сияқты бала, мысалы, астыңғы қабатта болып, әртүрлі болады ғой. Астыңғы қабаттан өрт шығып жатса, адамдар қайда шығу керек? Бірақ балконнан шығып, сонда біздің анау машиналар келеді базан, автолесенца дейді. Сол автолесенцалармен көтеріп, біз кісілердің көбісін сөйтіп алып қалмыз. Өткенде бір өрт болған кезде үлкен ғимаратта үлкен кісі жаңағы аяғы кем адамдар, солай біз өзіміз содан алып қалғанбыз сондай. Жаңа балконға шығарып, балкон алып шықты. Өйткені астыңғы қабаттарда өрт болып жатты. Жақсы түсінікті. Оны қарастыру керек. Гүлден ханым жаңа айтып отыр, баламыз енді шынында, тек Гүлденнің емес қой, көптеген баршамыздың баламыз солай шығар енді. Телефонды алып қояды, сол арқылы жұбатамыз, сол арқылы демаламыз, соған тәуелді болып қалды деп. Енді баладан оны қалай алуға болады телефон? Тәуелділігін қалай оны жоғалтуға болады? Енді сол тайм менеджмент қой, былай айтқанда, уақытын шектеу, иә? Уақытын шектеу, бірінші, енді 5 минутқа бере алмайсыз, бірінші, қатты бала қызығып тұрған кезде оның уақытын бәрібір созасыз. Бірақ түсіндіре отыра, егер есі тыйған, енді сөйлеген әңгімені түсінетін бала болса, ал енді кішкентай балаларға келетін болсақ, енді ата-анамыздың өзін тағы да жауапкершілік өзімізде, қанша айтып келсек те, берсең де, бермесең де жылайды дейтіндер. Бұл манипуляцияның бір түрі болып келеді балалардың. Сондықтан бұл жерде кішкене ғана беріп, одан кейін алып тастау, көзіне көрсетпеу. Біраз уақыттан кейін ол бала үйренеді кішкене. Аздап-аздап. Енді мүлдем қазір бермеуге болмайды деген сөз жоқ. Өйткені қазіргі заманда бәрі өте белсенді дамып келе жатыр. Балада бұнымен бірге даму қажет. Маған қызық болып тұр, сонда балаларға теледидар көр деп айтпайсыздар ма? Жоқ, ол өзі қызық. Көрмеймін, балапан бағдарламасы. Жоқ, біздің үйде кәдімгідей күндік, мысалы, 5 күн біз үйде балаларда. Қай канал қосылып тұрады? Жасырмайтыңыз. Міндетті түрде балапан қосылады шындығында. Жаңағы сенбі жексенбі күні біз бас тіпті ауыстыра алмаймыз. Бір аптаны көріп жаңалық көрейік десек. Балалар өздері сұрайды, иә? Иә, ауыстырма, ауыстырма деп. Осы жерде сіздерге рахмет айтамыз. Осындай жаңағы басшылыққа, балапан каналына сондай. Солай баланы алдауға болады ғой негізі. Болады, болады. Бірақ көп алдана қоймайды. Себебі осы кезде ұсыныс айтуға бола ма? Мысалы, балапан каналының жаңағыдай үлкен жас балалар жаңағыда ол кісілер қарамайды. Мен балалар мысалы жаңа 10 жастағы, 12 жастағы балалар көрсетіп жатса, ол қарамайды. Өзіме жасты балалар жүргізуші болса да мейлі, сол жерде ойнап жатса да жаңағыдай өзінің қатарындағы балалар болса, кішірек балалар ол кезде отырып қарайды кәдімгідей. Сөздері деп айтады бізге, қарақшы, қазір сенің сазайыңды тарттырам деген сөздердің бәрін осы балапан каналына. Содан кейін ата-анасына келіп айтады дейсіз ғой. Біріншіден ол қуанышты, біз ол сөздердің бәрін алып тастадық қой, қазір қолданбаймыз ғой. Сазайыңды тарттырам, қарақшы деген сөздерді біз қолданбаймыз. Қазақтың сөздері. Бұл телефоннан? Керек бұл, иә, бұл бір қуантарлық жағдай бұл балапан каналы бәрі үйге қосылады. Рахмет, рахмет бүгінгі. Әрине, бүгінгі тақырымызды бір ауыз сөзбен қорытындылайық. Бағдарламамызда таяп қалған екен. Аға, не айтасыз? Қауіпсіздікті сақтау үшін не істеу керек балаларға? Біріншіден ата-аналарға айтатын, үйде бірінші сол кісілердің міндеттері балаларды қарап, өрт қауіпсіздігін сақтау керек. Балаларға және де үйрету керек. Жалғыз қалдым, және де үйрету керек. Қандай уақытта, қандай сол, мысалы, бізде өрт шыққан уақытта 101-ге 112 зона. Және де төтенше жағдайлар болған уақыттарда да 101-112 зондау керек деп айтады. Соны ескеріп кетуге болады. Гүлден ханым? Енді мен жаңасыз телефон туралы сұраңыз ғой, бірақ толық алып қоюға болмайды. Бірақ деген мен бәрін орынмен шет, бірақ жаңа баланы қасқағым сәтте олар білдіретін. Балаңызға жалпы үйретесіз, қауіпсіздік жөнінде барлығын. Үйретеміз, иә. Енді мен айтар дүнием, енді баламен сөйлесу, міндетті түрде айтып. Жиі сөйлесу. Жиі сөйлесу, қал жағдайын білу.
қауіпсіздік деп қорқыта бермей, кішкене болса да тыныштыққа шақыру шын мәнінде. Және ашып айту, неге болмайды астарын. Жақсы, келгендеріңізге көптен көп рахмет, сауалдарыңызға жауап бергеніңізге. Елге тыныштық тілейміз, ағайын. Аман сау болыңыздар, баладайыммен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар.